Мемлекеттік рәміздер ту, елтаңба, әнұран Қазақстан Республикасының дербестігі мен тәуелсіздігін бүкіл әлемге танытушы әрі мемлекетіміздің өткені мен бүгіні және болашағы арасындағы сабақтастықтың жарқын көрінісі. Сондай-ақ рәміздер халқымыздың мұқалмас рухын, қаһармандығы мен даналығын, асқақ арман-тілегін жеткізетін құнды белгілер. Мемлекеттік рәміз дегенде енді оның тарихына үңілетін болсақ, ертеден мынау түркі дүниесінде, түрік мемлекеттерінде Түрік қағанатында жалпы одан кейін барып қазақ ру тайпаларында өзіне тән ұраны, өзіне тән таңбалары, әр рудың өзінің бір таңбасы, белгілері болған. Ол енді сонау ілкі заманнан келе жатқан осындай символ. Сондықтан да ал енді мынау кейінгі батырларымыз жауға шапқанда, елін қорғағанда да көк байрақты ұстап, мінекей сол халықты жігерлендірген, жауынгерлерді соңынан ерте білген. Сондықтан да бұл рәміздердің тарихы өзінің тамырын ертеден алады. Ал шын мәнінде мемлекеттік рәміздердің енді заң жүзінде былай іске асуы ол әрине біздің еліміздің 1991 жылы егемендік алғаны ғой, тәуелсіздік алғаны. Мемлекеттік рәміздерсіз тәуелсіз ел болмайды. Қазақстанда өз егемендігін жариялаған кезде оны ең алдымен тәуелсіз елдің саяси мәртебесін білдіретін тәуелсіздік декларациясын қабылдау арқылы бекітті. Одан кейін күн тәртібінде мемлекеттік рәміздерді қабылдау мәселесі тұрды. Еліміздің тұңғыш рәміздері ту мен елтаңба тәуелсіздігіміздің жариялануының дәл 130-шы күні, яғни 1992 жылдың 4-ші маусымында қабылданды. Мемлекеттік рәміздер күні ерекше күн болып табылады, өйткені қандай да бір мемлекеттің тәуелсіздіктің белгісі болып табылады. Ол тәуелсіздіктің белгісі не дегенде, біз енді тарихтан айталамыз, ежелгі мемлекеттердің тарихын қарастырған кезде мемлекеттің астанасы, мемлекеттің өзіндік жаңағы ақша валютасы, рәміздері, елтаңбасы, белгілері бұл ең негізгі мемлекеттің тәуелсіздіктің негізгі жаңағы символикасы болып табылады, негізгі нышандар болып табылады тәуелсіз мемлекеттің. Сондықтан да міне Қазақстан Республикасы алғашқы тәуелсіздік алған уақытта бәріміз білеміз жаңағы қандай жағдайда болды. 1992 жылдың басында жоғарғы кеңестің төралқасы мемлекеттік символиканы дайындау бойынша жұмыс тобын құру туралы қаулы қабылдады. Осы құжатқа сәйкес арнайы шығармашылық комиссия құрылды. Оның құрамына белгілі заңгерлер мен қоғам қайраткерлері кірді. Көп кешікпей елтаңба, ту, әнұран жобаларын жасауға конкурс жарияланды. Оған қатысушылар алдына күрделі әрі жауапты міндеттер қойылды. Мемлекеттік рәміздер тарихи, саяси және экономикалық символизмге сәйкес келуі тиіс. Ол енді талғамы да, ережесі де, оған қоятын талаптар да үлкен болды, өйткені егеменді тәуелсіз мемлекет болғаннан кейін мемлекеттік рәміздер сол тәуелсіздікке ұмтылған қазақ елінің бостандық сүйгіш екендігін, қазақ елінің бейбітшілік сүйгіштігін, қазақ елінің терезесі тең әлемдік, жаһандық мемлекеттер арасында өзінің орнын табуын бейнелейтін болған. Сондықтан да айталық өзіміздің байрағымызды алсақ, көк туымыз ғой, иә, қыран күн енді ол әрине сол мынау жаһандықтың бейбітшіліктің символы ретінде Құран құс, ол қазақ арқашанда өзінің мифтерінде, аңыздарында Құран құсты керемет үлкен бір ерліктің символы ретінде, жангешті ерліктің символы ретінде бағалаған арқашанда. Ой өрнек енді ол қазақтың өзінің халқымызға тән этнографиясын, мәдениеттен тартан нышандар ғой. Сондықтан ал көк аспан енді ежелден көк түріктер. Көк аспанды ол кәдімгі кеңшіліктің, сол бостандықтың кең далаң символы ретінде бағалаған. Рәміздердің жобаларын жасау конкурсына 600-ден аса адам қатысқан екен. Мемлекеттік ту эскиздері бейнеленген шығармашылық еңбектері бар, өтінім 1200-ді құраған. Болашақ елтаңбаның 245 сурет жобасы мен 67 суреттемесі және әнұранның 750 нұсқасы ұсынылыпты. Біздің жерімізде өмір сүрген бұрында біздің қазақ деген біздің ата бабамыз, арғы тегіміз сол жаңа айтып кеттім, біздің заманымызға дейін осы жерде мемлекеттіліктің тарихын бастаған болатын, әлемдік тарихта әлемдік зерттеулерде бар дәлелдемелер бар. Ол Қытай деректерін қарасақ та, Еуропа деректерін қарасақ, міне осы біздің жерімізде өмір сүрген жаңағы тайпалық бірлестіктердің, хандықтардың, қағанаттардың сол кезде елтаңбалары болған,
жаңағы бұл белгілері бар өздерінің, иә. Қазір енді біз сосын соң кейінгі уақытта білеміз, әрбір жаңағы рудың да өзінің таңбасы бар деп, иә. Бұның бәрі нені білдіреді? Бұның бәрі біздің тарихымыз, терең тарихымыздың белгісі болып табылады. Осы жерде әрбір жаңағы мемлекет болған, осы жерде мысалы түрік қағанаттары, оның алдында жаңа айтып кеттім, тайпалық бірлестер, ол барлығы да осы біздің тура ата-бабамыз болып табылады. Мемлекеттік рәміздер ел дамуының ажырамас бөлігі. Сондықтан қазақстандықтардың осы рәміздерге деген құрметі, оларды бойтұмардай қастерлеуі ерекше сезіліп тұрады. Рәміздер арқылы елімізді бар әлем таниды. Өйткені онда қазақ халқының бастан өткізген тарихы, мәдениеті, дәстүрі көрініс береді. Жастардың отансүйгіштік сезімін оятады, патриотизмге үндейді, батылдыққа тәрбиелейді.